Асқабақ және емен жаңғағы. Ерте заманда бір адам өрмелеп өсіп тұрған жіңішке сабақты көреді. Бірақ сол сабақта үлкен, ауыр асқабақ өсіп тұр екен. Ал жақын жерде алып емен өсіп тұр. Оның басында кішкентай, көзге де көрінбейтін емен жаңғақтары тұрады. Емен түбіне отырып алып, ол жаратушының ісін сөге бастайды. Мен оның орнында болсам, барлығын керісінше істер едім. Еменге асқабақ көлеміндей жеміс беріп, ал асқабақтың сабағына емен жаңғағындай жеміс берер едім. Қарап отырсам, Құдай да қателеседі екен. Жолдан шаршаған ол ұйықтап кетеді. Басына емен жаңғағы түскеннен оянып кетеді. Ол дереу орнынан атып тұрып, мен қателесіппін. Егер мына ағашта асқабақ өскен болса, менің басым не болар еді? Ол қақ айрылар еді. Жоқ, жаратқан, сенің жасағаныңнан жақсысын жасау мүмкін емес, дейді.